Бұқаралық ақпарат құралдарының қоғамның азаматтардың жүріс тұрысына таным пайымына ықпалы турасында сөз болғанда тәрбиенің бесіктен басталатынына қатысты мақал өңін өзгертіп тақырыпқа сай ел болам десең теледидарыңды түзе деп айтылып жатады. Расында бүгінде ақпараттық технологияның жедел дамуы отбасындағы тәлім тәрбиенің ұғымын өзгертті. Қазір жастар ғаламтор, әлеуметтік желілер, телеарналардың бағдарламаларына қарап бой түзейтін болған. Былтыр елімізде ақпарат және коммуникациялар мәселелеріне қатысты заң жобасы әзірленді. Құжаттың қоғам дамуындағы маңызы қандай? Тілшіміз әңгімелейді. Отандық ақпарат және коммуникация саласына қатысты құжат былтырдан бері талқылануда. Пікір таластырып, ой бөлісуге қоғамның түгел атсалысуына мүмкіндік жасалды. Себебі бұл заңның бұқара үшін де, бақ саласы үшін де орны ерек. Жоба ең алдымен ақпараттық кеңістікті нығайтып, елдегі масс-медианың бәсекеге қабілеттілігін арттыруды көздейді. Бұл заң жобасы бұқаралық ақпарат құралдарына түсетін жүктемені азайтуды көздейді. Яғни, ұсақ заң бұзушылық бойынша бақтың жұмысын тоқтата тұру, тиражды тәркілеу деген нормаларды алып тастау ұсынылып отыр. Бақ пен мемлекет арасындағы байланысты жақсарту үшін ресми хабар беру деген түсінік енгізуді жоспарлап отырмыз. Заң жобасына қоғам тарапынан түскен 200-ден астам ұсыныстың 70% енгізілді. Мұны министр атап өтті. Яғни бұқараның ой-пікірі құжатты әзірлеуде ескерусіз қалған жоқ. Бүгінде көпшілік сөз қадірінің қалмағандығын айтады. Себебі әлеуметтік желілерге еркіндік берілген. Бұл ретте заң жобасы жауапкершілікті күшейтпек. Сөзбен ұстандығы жаңа мен айтып отырмын, ол орынсыз сөйлеу емес. Ол жаңағы шындыққа жүгіну керек. Сондықтан да осының бәрінде де жаңағы біздің журналистер кінәлі болып шыға келеді. Журналист жазған екен деп, қоғам мен жаңағы биліктің арасына ол көпір бола білетін бұл журналистер деп ойлаймын. Журналистер бұл жаңағы өзі жалпы жаңағы халықтың үнін, елдің жаңағы ой-пікірін жеткізетін бірден бір осы журналистер ғой. Құжат аясында балалардың құқығы ерекше қорғалмақ. Мәселен, зорлық-зомбылықтың зардабын тартқан бүлдіршіндер туралы жан-жақты деректер таратуға тыйым салынады. Бұл әлемдік тәжірибе әрі адами тұрғыдан дұрыс қадам, дейді сарапшылар. Заң жобасына сәйкес жауапты мекеме журналист жолдаған сауалға белгіленген уақытта мәліметтер ұсынуға міндеттеледі. Яғни бұл ақпарат құралының нақты, жедел әрі толыққанды деректер ұсынуына жол ашады. Дер кезінде ақпарат беру, бұл да қазіргі ең өте жаңағыдай кім енді бәсеке жүріп жатқандықтан ақпарат кеңістігінде бұл жаңағыдай тексерілген анық ақпаратты ең басты мәселе деп айтам. Бұл жаңағыдай бұқаралық ақпарат құралдарының белгілі бір жаңағыдай ережеге сүйеніп заң шеңберінде жұмыс істеуіне жаңағыдай мүмкіндік береді деп ойлаймын. Кез келген қоғамның қай бағытта даму елдегі ақпарат құралдарының жай күйіне тікелей қатысты. Сондықтан халықтың көзі, құлағы һәм тіліне айналған бақ жұмысы жүйеленеді. Бұқараның мақсат мүддесі де басты назарда. Бұған бірінші кезекте жаңа заң жобасы айрықша ықпал етпек. Жазира Досмағанбет, Амангелді Сейтхан, Мақсат Тастанбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.